Алматы орталық мешітінің Азан Кейзет сайты ұсынады. Алматы орталық мешітінің Азан Кейзет сайты ұсынады. Ауду биллахи мин шайтани раджим, бисмиллахи ррахмани ррахим. Алхамдулиллахи раббил аламин, ассалату ассаламу аля набиина Мухаммад, ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Рабби шрах ли садри ва йассир ли амри, вахлул уқдатан мин лисани йафкаху каули. Аллахумма аллимна ма йанфауна ва анфа'на бима аллямтана ва зидна илман ва амалан ва тукан ва ихласан я раббил аламин. Амма баъд, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иншааллах, Аллах субхана ва тааланың қалауымен имам Абу Джаафар ат-Тахави рахимахуллахтың мәтіні бойынша өтіп жатқан дәрістерімізді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен өткен дәрісімізде имам Абу Джаафар ат-Тахави рахимахуллахтың тааля анил худуди вал ғаят вал аркани вал аъдаи вал адават, Алла тағала шектеулерден, рукндерден, ағза мүшелерден, құралдардан пәк деген сөзіне кіріп, сол мәселені қысқаша талқылап тоқтаған болатынбыз. Имам Абу Джаафар ат-Тахави рахмахуллах бұл жерде Әхлүссүннә уәл Джамаәнің тәнзих ақидасын баяндап жатыр. Әхлүссүннә уәл Джамаәнің ақидасы Аллаһу субханаһу ва тааланы жаратылысқа ұқсаудан пәктеу. Және бұл ақида жалпы Әхлүссүннәні басқалардан ерекше ететін ақида. Басқа дін өкілдерін қарайтын болсақ, жалпы исламдағы көптеген фирқаларды қарайтын болсақ, Аллаһу субханаһу ва тааланы жаратылысқа ұқсатқан. Егер алдыңғы қауымдардың, әхл китап, кітап иелерінің кітаптарын қарайтын болсаңыз, оларда Аллаһу субханаһу ва таала адам секілді. Жәннатқа кіреді, жәннаттың ішінде жүреді, жер бетіне түседі, періштелермен бірге барып Ибраһим алейхиссалам пісірген бұзауды жейді, Яқуб алейхиссаламмен таңға дейін күреседі, Нух алейхиссаламның кезінде топан су болған кезде жаңбыр жаудырып, кейін соны тоқтатуды ұмытып кетеді, артынан қатты өкінеді. Қарап отыратын болсақ, ақидалары Аллаһ субханаһу ва тааланы жаратылысқа ұқсатуға негізделген. Бұл жалпы әхл кітаптың барлығында бар нәрсе. Және одан кейін ташбих ақидасындағы осы мұсылмандардың арасында жүрген фирқаларды қарайтын болсақ та тура осылай. Және одан басқа бізде жалпы бөліп жатады ғой. Алла тағаладан кітап болған діндер және әләдиянул батила, яғни ешқандай кітабы болмаған бір адамның пікіріне негізделген діндер деп, ондай діндерді қарайтын болсақ, оларда да осындай мәселе бар. Құдайы адам немесе бағанағы біреудің бейнесіне енген, соның затына, соның табиғатына еніп, сол адам болып, соның бойында адамдардың арасында жүреді. Ақидаларын қарайтын болсақ, Аллаһу субханаһу ва тааланы жаратылысқа ұқсатуға негізделген. Ал Әхлүссүннә уәл Джамаәнің ақидасы ақидат танзих, яғни Алла тағаланы жаратылысқа ұқсатудан пәктеу ақидасы. Имам Абу Джаафар ат-Тахави рахмахуллах осы мәселені баяндап, тааля анил худуди вал ғаят, яғни Алла тағала шектеулерден пәк деп жатыр. Біз шектеулерден пәк деген сөздің мағынасын өткен дәрісімізде түсіндірдік. Өткен дәрісімізде айтып кеттік, шектеулі болу бұл физикалық денелерге тән нәрсе дедік. Физикалық денелерге тән. Яғни жалпы бұл әлем физикалық бір дене. Оны өлі дене деп қарастыруға болады, тірі дене деп қарастыруға болады, сұйық, қатты, тағы да басқа да қай тұрғыдан қарайсыз, солай қарастыруға болады. Бірақ соңында алып келгенде бұл әлем имамдарымыз айтқандай «Джисмун әу қаимун би джисм» сол дене немесе денеде көрініс табатын сипаттар осы екі нәрседен тұрады. Біз бұны әрдайым айтып жатамыз, түсінікті болу үшін тағы да айтып кетейік. Жалпы әлем әлгі өлшемдерді қабылдайтын ұзындығы бар, биіктігі бар, ені бар, шектеулі болған, салмағы бар, басқа бір заттармен астында, үстінде, алдында, артында деген секілді осындай қатынасқа түсетін нәрселер. Бүкіл әлемді қарайтын болсақ осылай. Яғни, мысалы, бірінші адамды алатын болсақ. Адам, кейін ол адамды бөлуге болады. Әйел, еркек деп. Оны ұлттарға бөлуге болады.
бірақ барлығын жинап келген кезде әйелі бар, еркегі бар, түрлі ұлттағы адамдар бар, барлығы адамзат деген атаудың астына кіреді. Енді бағанағы түрлі жануарлар бар, жыртқыш жануарлары бар, үй жануарлары бар, бағанағы орман жануарлары бар, түрлі жануарлар бар. Бірақ барлығын жинап келген кезде олар жануарлар деген атаудың астына кіреді. Өсімдіктер де тура сондай. Енді осы тау болсын, тас болсын, өсімдіктер болсын, жануарлар болсын, адам болсын, барлығын жинап келген кезде олардың барлығы бағанағы дене деген атаудың астына кіреді. Барлығы шектеулі, әлгі өлшемдер жүретін нәрселер болып есептеледі. Және одан кейін сол денеде көрініс табатын, денеде болатын, денеден сыртта өзінше болмайтын нәрселер бар. Оны бізде не дейді? Ақидада оны арат дейді. Арат дейді, яғни денеде көрініс табатын нәрсе. Мысалы, адамның сезімдері. Адамда түрлі сезімдер бар. Жақсы көру, жек көру, қорқыныш, сағыну, қызғаныш, махаббат. Мұның барлығы сезімдер. Енді бұл сезімдерге әлгі денеге қатысты заңдылық жүреді ме, жүрмейді. Оған қатысты заңдылықтар жүрмейді. Мысалы, дене бір дене екінші дененің астында болады, үстінде болады, оң жағында болады, сол жағында болады, алдында болады, артында болады. Мысалы, мен отырмын, мен денемін, сіздер денесіздер, сіздер менің қазір алдымдасыздар. Мысалы, артымызда дуал бар, дуал да дене. Ол, мысалы, мен үшін, мен артымда, сіздер үшін алды жақтарыңызда. Яғни қарап отыратын болсақ, бағанағы денелердің арасында осы қатынас бар. Алды, арты, асты, үсті деген секілді. Ал енді әлгі сезімдерге келетін болсақ, сезімдерге қатысты ондай қатынас жүрмейді. Мысалы, сіз айта алмайсыз, менің денемнің мына бұрышында қызғаныш деген сезім бар, оның оң жағында бағанағы жақсы көру орналасқан, сол жағына жек көру орналасқан деп олай айта алмайсыз. Ол сезім. Сезімді не дейді? Оны арат дейді. Арат, яғни ол өздігінен болатын нәрсе емес, бағана дене деген, мысалы, мынау кітап дене болса, өздігінен тұр. Бұның ұзындығы бар, бағанағы қалыңдығы бар, ені бар, бұл дене. Ал енді, мысалы, адамда дене, адамдағы сезімдер ол дене емес, ол денеде көрініс табатын нәрселер оны арат дейді. Оны арат деп айтады. Мысалы, түс. Қара, қызыл, ақ дейміз. Қара, қызыл, ақ дейміз. Түс деген нәрсе өз алдына бар ма? Өз алдына, яғни мысалы, ақты көрсетіп берші десеңіз біреуге, ол сізге ақ деген нәрсені көрсетіп бере алмайды, ол міндет түрде бір денені көрсетеді. Яғни мысалы, қазір мына кітап қызыл дейтін болсақ, бұл қызыл деген түсті өз алдына шығарып алып, мысалы, қызыл түс деп айта аласыз ба? Жоқ. Ол қай жерде көрініс табады? Ол мысалы, кітапта сіз денені көрсетіп тұрсыз. Қазір мынау дене қызыл дене. Мысалы, бағана көмір дене, қара дене, қар дене, ақ дене. Яғни түстің өзі де арат болып есептеледі. Неге? Өз алдына бар нәрсе емес. Сіз бір түсті көрсету үшін міндетті түрде бір денені көрсетесіз. Міне мынау ақ, міне мынау қара деп. Бағанағы дәптерді көрсетсеңіз, міне ақ деп. Дәптердің өзі дене. Өз алдына арат деген нәрсе яғни болмайды. Сол сияқты, мысалы, адамның қозғалуы, жүруі, жүгіруі де. Жүру-жүгіру деген түсінікті біз білеміз. Ол бірақ арат. Неге? Өйткені өз алдына жүру-жүгіру деген нәрсе жоқ. Жүру деген бір дененің қозғалуы, жүгіру сол дененің тезірек қозғалуы. Ал өз алдына жүру-жүгіру деген, мысалы, бір жеке нәрсе жоқ. Жалпы әлем осы денеден, яғни жесімнен және денеде көрініс табатын сипаттардан тұрады. Имамдарымыз оны ақида кітаптарында айтып кеткен. Имам Абу Ханифа рахмахуллах, Алла субхана ва тааланы пәк деген сөздерінде фиқлак барда وَهُوَ شَيْءٌ لَا كَلَشِيَا Алла тағала басқа заттарға ұқсамайтын зат дейді. Зат деген сөз жалпы бар нәрсе деген мағынаны білдіреді. Сол үшін де ханафилерде жалпы имам Матруди де оны өзінің тәухид кітабында қорғап кетеді. Алла тағала қатысты зат деген сөзді қолданады. Алла тағала, мысалы, әсір өзбек тілінде Алла тағала ұлы зат, Алла тағала пәк зат деген секілді осы зат деген сөз қолданылады. Алла субхана ва тағала басқа нәрселерге, немесе заттарға ұқсамайтын зат. Ва маана шай, яғни оны бар деуіміз дейді, бар деп бекітуіміз. Ва маана шай исбатуху биля жисмин ва ла жауһарин ва ла арадин ва ла хадда лаху ва ла нидда лах. Алла тағалаға дене берместен, биля жисмин ва ла жауһарин,
жаухар дегеніміз сол дене құралатын бөлшектер. Мысалы, денен бөлшек дейтін болса, соның ең бөлінбейтін бөлшегі, ең кішкентай бөлшегін соны не дейді? Жаухар дейді. Дене сол жаухарлардан құралады. Яғни оны бағанағы алдын атом деді, кейін ол атомнан да бағанағы майда нәрсе бар деді. Қазір атауы есімнен шығып тұр. Сөйтіп, яғни жалпы сол микрочастица дейміз бе, бағана сондай майда нәрсе ол бөлінбейді. Соны жаухар дейді. Дене содан тұрады. Имам Абу Ханифа айтып жатыр: "Мумана шей ифбату биля джисмин ва ла джаухарин ва ла арадин ва ла арад", яғни Алла Тағала ол әлгі арад деген сипаттармен де сипатталмайды. Сол үшін де Алла Тағалаға қатысты, Алла Тағаланың сипаттарына қатысты арад деген сөз айтылмайды. Мысалы, біздің сезімдеріміз ол арад деп айтылатын болса, арад деген сөздің бір мағынасы тұрақты емес дегенді білдіреді. Тұрақты емес деген. Мысалы, сізде бірде қорқыныш болады, бірде кетеді, қайғыру болады, кетеді, бағанағы көре алмау болады, келеді, кетеді. Яғни сіздегі сипаттар кейде бар, кейде жоқ, жаңаланып тұратын сипаттар. Алла субханаһу ва тағаланың сипаттары ондай емес. Алланың сипаттары тұрақты, мәңгі сипаттар. Сол үшін де Алла тағаланың сипаттарына қатысты арат деп айтылмайды. Вила джисмин вала джаухарин вала арадин вала хадда лаху вала нидда лах. Және вала хадда лаху, Алла тағала шектеулі емес дейді. Шектеулерден пәк. Шектеулерден пәк. Енді шектеулерден пәк деген сөздің өзінде ғұламаларымыз түсіндірген кезде, яғни ол бағанағы шегі жоқ, созылып кете беретін нәрсе деген мағынада емес дейді. Ондай мағынада емес. Біз мысалы бағанағы шегі жоқ деген кезде оны, яғни кете беретін, созылмалы нәрсе дейтін болсақ, қайтадан Алла тағаланың жаратылысқа ұқсатып жатқан боламыз. Бізде мынандай проблема болмау керек. Алла субханаһу ва тағаланың бір нәрседен пәк деген кезде жаратылыстағы соның қарама қайшы жағын түсінбеу керек. Алла субханаһу ва тағала оның екеуінен де пәк. Яғни мысалы, сіз бір адамға қатысты, ол әйел емес десе, сіз яғни ол еркек дегенді түсінесіз. Ол әйел емес десе, сіз еркек дегенді түсінесіз. Ол еркек десе, яғни әйел емес дегенді түсінесіз. Неге? Себебі екеуінің біреуі болады. Екеуінің біреуі болады. Қарама-қайшы жағын түсінесіз. Мынандай емес десе, екінші жағын түсінесіз. Ал енді мысалы бағанағы дуалға қатысты. Дуал еркек емес, ер жынысынан емес десе, яғни дуал әйел жынысынан екен деп түсінесіз бе? Жоқ, олай емес. Ол оның екеуін де қабылдамайды. Неге? Өйткені ол бағанағы адам емес, еркек немесе хайуан емес, еркек әйел болып бөлінетін. Екінші жағын түсінуге болмайды. Алла субханаһу ва тағала қатысты Алла тағаланың бір нәрсені пәк деген кезде, яғни бұл әрдайым қолданылатын ереже деп те қарастыруға болмайды. Себебі мысалы Алла субханаһу ва тағаланың сипаттарын бөлген кезде, мысалы Алла тағала мәңгі тірі дейтін болса, өлмейді десек, яғни мәңгі тірі деген түсінеміз екінші жағын. Ал енді мынандай сипаттарды әлгі шектеулерден пәк, немесе Алла субханаһу ва тағала алты тараптан пәк деген кезде, біз жаратылыста біз сол нәрселер жоқ деген кезде екінші жағын түсінетін болсақ, Алла тағала қатысты олай түсінуге болмайды. Имам Абу Хамид аль-Газали рахмаһуллах мынандай жақсы бір сөздерді айтады. Егер бір муджассим адамға деді, муджассим яғни Алла тағаланың жаратылысқа ұқсатушы адамға барып, сенің Алла тағалаң ағза мүшелерден пәк, Алла тағала шектеулерден пәк, Алла тағала алты тараптан пәк десең, немесе бағана алты тарапты айтпайық. Бірінші, Алла тағала ағза мүшелерден пәк, Алла тағала бағанағы асты үсті, алды арты болу деген нәрседен пәк дейтін болсаң дейді, онда ол быттых хинди болып қалды ғой деп айтады дейді. Быттых хинди дегені, яғни бағанағы былайша айтқанда қарбыз. Ол бейшара дейді, қайтадан өзінің сол материалдық пікірімен, материалдық нәрсемен салыстырып жатыр дейді. Яғни қол аяғы бар нәрсе адам, қол аяғы жоқ нәрсе мысалы қарбыз. Қайтадан қайтып келіп, оны материалдық денемен өлшеп жатыр дейді. Аллаға қатысты ол нәрсе жүрмейді. Аллаға қатысты адам сенімге келген кезде, бұл материалдық деңгейден мүлдем көтеріліп кету керек. Өйткені Алла субханаһу ва тағала бұл материяны жаратты, денені жаратты. Алла тағала оның бәрінен пәк. Пәк болғаннан кейін оған қатысты ережелер де жүрмейді Алла тағалаға.
мағанаға денеге қатысты ережелер жүрмейді. Біз бұны Алла Тағаланы көру мәселесінде айтып түсіндіріп кеткенбіз. Имам Абу Ханифаны бағана Алла Тағаланы көрген кезімізде көруші мен Алланың арасында ара қашықтық болмайды, тарап болмайды деген сөзін түсіндірген кезде айтып кеткенбіз. Өйткені Алла Субханала Тағаланы көру ол бір физикалық денені көру емес, физикалық денені көруде ара қашықтық деген нәрсе болады. Алла Субханала Тағала қатысты ол нәрсе жүрмейді. Енді жүрмейді дегенімізде ондай болатын болса бағанағы мүджассим түсінгендей, қол болмаса, аяғы болмаса, көру деген кезде Алла Тағаланың көруі көзбен болмайтын болса, сөйлеуі бағанағы ауызбен, тілмен, тіспен болмайтын болса, онда қалай болды? Онда ол бір домалақ бір бағанағы қарбыз сияқты болып қалды ғой деп мүджассим адам ойлайды деді. Және Имам Абу Хамид аль-Ғазали рахимахуллах тағы бір мысал келтіреді. Егер деді, мысалы, шыбынды ұстап алып, шыбынға Раббыңның қанаты жоқ, Раббың қанаты болудан пәк десең, шыбын айтады деді, онда мен Құдайдан күшті болдым ғой деп. Мысалы да, жалпы, яғни сондай бір өте төмен деңгейдегі бір нәрсе. Ол күшті болуды, болмауды ғана өзінің қанатымен салыстырады. Өзінің қанатымен салыстырады. Сол мүджассим адам да тура сондай. Яғни қолы бар, демек ол жақсы. Қолы жоқ, қол жоқ болса қалай ол? Ұстай алмайды, бере алмайды, ала алмайды. Ол алып келіп барлық нәрсені немен салыстырады, қайтадан сол денемен, адаммен салыстырады. Алла субханала тағала қатысты бұл заңдылықтардың ешқайсысы жүрмейді. Сол үшін Алла тағала қатысты адам сенімінде бұл материалдық нәрселерге, материалдық бағанағы қиялдарға тәуелділіктен шығып кету керек. Сен ол деңгейден көтеріліп кетуің керек болды. Өйткені Алла субханала тағала бұл нәрселерге, бұл жаратылыстың ешқайсысына ұқсамайды. Енді ол ұқсамаған нәрсе қалай болады, оны сен ақылың қабылдай алмайды. Сол үшін де Абу Бакр радиаллаху анхудың сөзі риуайт етіледі ғой. Әл-аджзу ан даракил идраки идрак деді. Әл-аджзу ан ил-идраки идрак. Яғни Алла Тағаланы ақылыңмен қамтып, ақиқатын түсіне алмайтындығыңды түсінуің дейді. Сол Алла Тағаланы шынайы тануың деді. Алла Тағаланы шынайы тануың деді. Имам Абу Джафар Тахауи деді, «Ла тудрикуһул афхам». Алла Тағаланы сенің ақылың, ойың, қиялың ешқайсысы қамти алмайды деді. Өйткені, мысалы, Алла субханаху тағаланың бастауы болмауы. Оның өзі, мысалы, біздің ойымызға салатын болса, қалай деп, мысалы, триллион жыл алдын Алла тағала болған ба болған? Одан алдында болған ба одан алдын? Одан алдында болған ба болған? Одан алдында болған ба болған? Жалпы ол жыл деп есептеп Алла субханаху тағалаға қатысты ол жыл деген нәрсені өзде жүрмейді. Өйткені бағана жыл деген нәрсе ол айға, ай деген нәрсе ол күнге, күн деген әлгі күннің шығып айдың батуына қатысты мәселелер. Алла субханаху тағаланың күн мен ай жаратылмай тұрып, жалпы ол біздің санап жатқан күніміз, айымыз, жылымыз да болған жоқ. Сол үшін Алла субханаху тағала Құран Кәрімде не деді? Уа инна яуман инда раббика кәлфи санати мимма тәудун. Алла тағаланың құзырындағы бір күн сендердің жыл санауларыңмен мың жыл секілді деп. Яғни мүлдем басқа мағынағы уақыт өлшемі дейік. Алла субханала тағала уақытты да жаратты, мекенді де жаратты, ауаны да жаратты, бәрін жаратты. Олардың ешқайсысы жоқ кезде Алла тағала бар еді. Қалай бар еді? Имам Байхақи еді сол мысалды келтіреді. Алла субханала тағала мысалы күн мен түнді жаратты деді. Алла тағала күн мен түнді жаратты. Қаласа түнді жоқ қылып жібереді. Не қалады? Күндіз қалады. Қаласа күндізді де жоқ қылып жібереді. Күндізде жаратылыс қой, жаратылыс болған нәрсені Алла тағала қаласа жоқ қылып жібереді. Сонымен күнде болмайды, түнде болмайды. Сіз оны қалай түсіне аласыз, қалай қабылдай аласыз? Күндізде емес, түнде емес. Сіз оны елестете аласыз ба? Елестете алмайсыз. Елестете алмайсыз, мүлдем елестете алмайсыз. Мысалы біз көрген нәрселердің барлығы бір нәрсенің астында, үстінде, алдында, артында әйтеуір. Біз сол күнделікті көріп жүрген нәрсемізге тәуелді болып қалғанбыз. Ал енді Алла субханала тағала алты тараптан пәк, өйткені ол физикалық дене емес десе, сол материяға тәуелді болған адам келеді да, ондай болса жоқ қой дейді. Ондай болса жоқ қой дейді. Кім айтты саған материалдық дене болмаған нәрсе жоқ деп? Кім айтты ол ережені қайдан шығардың? Ол ережені қайдан шығарды? Бұл кәдімгі бағанағы материалистердің пікіріне, солардың ақидасына ұқсайтын сөз.
Ал біз ақидамызды ол нәрседен шығып кетеміз. Яғни сол үшін де имамдарымыз айтады, жалпы Алла субханаһу тағаланы тануда бұл материалдық өлшемдерден, физикалық денелерге қатысты өлшемдердің бәрінен шығып кету керек деді. Сен ол нәрседен жоғары болуың керек. Мына жағы мына нәрселерден пәк десе, демек мынандай екен ғой деп түсінуге болмайды. Демек мынандай екен ғой деп түсінуге ешқашан болмайды. Алла субханаһу тағала өткені жаратылысқа ұқсамайды. Алла субханаһу тағала жаратылысқа мүлдем ұқсамайды. Енді біз бағана айттық па, жаратылыс бұл жалпы адамы бар, жан-жануары бар, орманы бар, тауы бар, тасы бар, көлі бар, теңізі бар. Барлығын жинап келген кезде оның түрі түсі бар. Барлығын жинап келген кезде әлем дене және денеде көрініс табатын сипаттар, яғни арат. Осы екі нәрседен тұрады. Үшіншісі жоқ. Сол үшін имамдарымыз не деді? Әлем бұл жисім әу қаимун біл жисім. Яғни дене немесе денеде көрініс табатын нәрсе деді. Бұл бүкіл әлемнің сипаты, яғни бүкіл әлемді егер бағанағы жинап келіп сипаттайын десеңіз, осы екі нәрседен тұрады бүкіл әлем. Кейін оны ары қарай тарқата беруге болады. Өлі денелер, тірі денелер, қатты денелер, сұйық денелер, одан кейін бағанағы адам, адамды кейін ары қарай бөлуге болады, ұлтына қарай, жынысына қарай бөле беруге болады. Жан жануарды да тура сондай. Бірақ барлығын жинап сығып алып келген кезде әлем не дейтін болса, әлем ол дене және денеде көрініс табатын сипат болды осы екі нәрсе. Ал енді Алла субханаһу тағала осы әлемді жаратқаннан кейін Алла тағаланың өзі дене болуы, денеде көрініс табатын сипат болуы мүмкін емес. Алла субханаһу тағала, яғни жаратушы, жаратылыстан өзгеше. Оған қатысты имам Байхақи рахмаһуллах жақсы мысал келтіреді. Ар-рассаму ла якуну расман деді. Яғни суретші суреттің өзі болуы мүмкін емес деді. Суретші суреттің өзі болуы мүмкін емес деді. Яғни мысал суретші сурет салады. Оның өзі сол сурет болуы мүмкін ба? Өзі сурет болатын болса, қалай ол суретті салады? Сурет салмайды ғой, суретші суретті салады. Алла субханаһу тағала өзі дене болып ол басқа денелерді жаратады ма? Егер біз тура сол сөзді қабылдайтын болсақ, онда бағанағы Құдай Құдай жаратады деген сөз сияқты. Бұл адамның ақылына сай келмейтін нәрсе. Алла субханаһу тағала Құран Кәрімде «Лейса кәмитли шай» Алла тағала еш нәрсеге ұқсамайды деді. Алла тағала еш нәрсеге ұқсамайды деген сөзіміз, яғни Алла тағала бұл әлемге ұқсамайды. Әлемге ұқсамайды деген сөзді түсіндіретін болсақ, мысалы оны жеке-жеке әр нәрсені айтып түсіндіруге болады. Мысалы Алла тағала жануарларға ұқсамайды, Алла тағала адамға ұқсамайды, Алла тағала анаған ұқсамайды, мынаған ұқсамайды деп. Сол сөзді қысқартатын болсаң, Алла тағала дене емес және денеде көрініс табатын сипат емес болды. Алла субханаһу тағала еш нәрсеге ұқсамайды. Енді біз осыны қабылдауымыз керек және яғни бұл жалпы адамның ақылына қайшы нәрсе емес. Керісінше адамның ақылы солай болу керек деген үкім шығарады. Бірақ бұны қабылдай алмайтын нәрсе не? Біздің фантазиямыз, біздің қиялымыз. Неге? Өйткені біз басқа нәрсені елестете алмаймыз, қиялдай алмаймыз. Өйткені адамның қиялы, елестетуі көріп жүрген, естіп жүрген нәрселеріне тәуелді. Сол үшін де тума соқыр адамға сіз ақ түс деңіз, қара түс деңіз, қызыл деңіз, көк деңіз, одан ондай түсінік мүлдем жоқ. Неге? Өйткені ол туылғаннан еш нәрсе көрген емес. Еш нәрсе көрмеген. Қалай енді ол ақты біледі, қараны біледі, қызылды біледі, көкті біледі? Білмейді еш нәрсені. Мысалы оған тау деңіз, тас деңіз, тау деңіз түсінбейді еш нәрсені. Ал енді сол адамға Алла тағала мысалы көз беріп, санаулы секундтарға көз берсе, сөйтіп ол көзімен көлікті көрді дейік. Көлікті көрді. Немесе бір жануарды көрді, пілді көрді дейік. Кейін қайтадан Алла тағала көзін алып қойды. Сіз басқа бір нәрсені айтатын болсаңыз, ол немен салыстырады оны? Көрген нәрсесімен салыстырады. Оның дөңгелегі бар ма? Оның әйнектері бар ма? Оның мынандайы бар ма? Мысалы бана құйрығы бар ма? Деп
көрген нәрсесімен ғана салыстырады. Неге өткені, ода басқа көрген нәрсе жоқ. Адамның қиялы елестету тура сондай. Мысалы, сізге қазір ит десе, сіз көз алдыңызға елестете аласыз. Итті елестете аласыз. Енді иттің сіз білмейтін бір пародасын айтса, сіз елестете алмайсыз. Қандай дейсіз? Сол кезде сізге айтады, ол ана пародаға ұқсайды дейді. Сіз ол пародан білетін болсаңыз, шамалап шығарасыз. Демек ол мынандай деп. Мысалы, оның тұмсығы мына пародаға ұқсайды, бірақ құйрығы мынандай, бойы мына пародаға ұқсайды десе, сіз оны әлгі фоторобутпен шығарып береді, ол сол сияқты сіздің басыңыз, яғни қиялыңыз шамалап шығарып береді. Неге өйткені сіз ол нәрселерді көргенсіз. Ал енді сізге мүлдем көрмеген және сіз көрген жануарлардың ешқайсысына ұқсамайтын бір нәрсені айтатын болса, сіз елестете алмайсыз. Сіз оны елестете алмайсыз. Неге өйткені көрмегенсіз ол нәрсені. Сол үшін де Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не деді? Адамның жұмақта көзі көрмеген, құлағы естімеген және ойына да келмеген нәрселер болады деді. Ойыңызға да келмеген нәрселер болады. Енді жәннаттың өзінде сондай нәрселер болып тұрса, жәннаттағы жаратылыс, алмаң жаратылыс, жәннаттағы жүзімдерің жаратылыс, ағып жатқан өзендер жаратылыс. Бірақ сол жаратылыстың өзінде адамның ойына кіріп шықпаған, бағанағы қиялдамаған, елестемеген нәрселер болатын болса, онда Алла субхана тағала қатысы не деуге болады? Алла тағала сол нәрселердің барлығын жаратушысы. Яғни біз елестете алмаймыз, қиялымыз қабылдай алмайды. Неге өйткені адамның қиялы көріп жүрген, естіп жүрген нәрсесіне тәуелді. Сол үшін де ғұламаларымыз айтады, қазіргі кезде мысалы неше түрлі фантастика кинолар шығады. Яғни әлемде жоқ нәрселерді ойлап шығарады. Әлемде жоқ. Әлемде кездеспейтін нәрселерді қиялы мықты әлгі жазып жатқан, киноны түсіріп жатқан адамның неше түрлі нәрсені ойлап шығарады. Бірақ сол ойлап шығарған нәрсесін алып, запчастыққа бөліп, яғни бағанағы бөліп-бөліп шашып тастайтын болсаңыз, оның барлығы біз өмірде көріп жүрген нәрселерден құралған. Ол басқа нәрсе алып келе алмайды. Одан басқа нәрсе алып келе алмайды. Мысалы, бұрын бағанағы мультфильм болды, әлгі свечи, көзі бар, аузы бар. Көзді, аузды свечиге қайдан қойды? Шамға. Көріп жүрген нәрсесінен қойды. Мысалы, бағанағы жартылай адам, жартылай ат. Оны да, мысалы, адам білет көріп жүрген нәрсесі, жылқы көріп жүреді, сол екеуін құрастырды. Яғни адамның жалпы ойлауы, қиялдауы бұл көріп жүрген нәрсесіне тәуелді. Бірақ сол көріп жүрген нәрсесін құрастыра алады. Оны бағанағы шашып тастай алады. А бірақ көрмеген бір нәрсені ойлап шығара алмайды ешқашан. Ойлап шығара алмайды. Енді Алла субхана ва тааланы біз көрген жоқпыз. Алла тағала біз көрген нәрселердің ешқайсысына ұқсамайды. Сол үшін де бізге және біз қабылдап күнделікті көріп жүрген заңдылықтарға Алла субхана ва таала тәуелді емес және ол заңдылықтар жүрмейді. Жаратушыға, жаратылысқа тән, жаратылысқа қатысты заңдылықтар жүрмейді. Біз одан кейін елестете алмаймыз да, елестете алмағаннан кейін, яғни біздің қиялымызға жақын болмағаннан кейін біз оны қабылдай алмаймыз. Біздің әлгі сәләфи бауырларымыздың да проблемасы осы. Олар Алла тағала бағанағы аршының үстінде болу керек деді. Өйткені Құранда, хадисте келген әхлі сүнна басқаша түсінген аяттарды олар басқаша түсінді. Аршының үстінде деді. Аршының үстінде дегеннен кейін енді аршының үстінде болғаннан кейін аршы дене, оның үстіндегі нәрсе сол аршымен шектесу керек деді. Ондай болатын болса шектесу керек. Яғни бағана бір-біріне тиіп тұру керек, немесе бағана кішкене ажырап тұру керек. Олардың арасында ихтилаф бар. Алла тағала затымен, болмысымен аршыға тиіп тұр ма, немесе аршыдан кішкене көтеріліп тұр ма деген осындай мәселелер бар қарастыратын. Ол кәдімгі физикалық заңдылықтарды қолданып жатыр. Яғни аршының үстінде болатын болса шектеулі. Енді шектеулі болатын болса ол қай жағынан шектеулі? Асты жағынан ғана шектеулі ма? Алты жағынан шектеулі ма? Жалпы сен алты жағы деген сөздің қайдан Аллаға қатысты қолданып жатсың? Қайдан алдың оны? Не үшін алып жатсың ол сөзді? Біз өткен дәрісте айтып кеттік. Ол алты жағы, арты жағы, асты үсті деген нәрсенің барлығы бұл джихад хайауания. Яғни жаратылса, жаратылыстың ішіндегі сол адамға, адам секілді жануарларға тән сипат. Өйткені, мысалы, доптың алды арты, оң жағы сол жағы жоқ.
Алла Тағала саған бас берді, саған жүз берді, саған оң қол берді, сол қол берді, аяқ берді. Сол себепті сенде, сен үшін бас жағым, аяқ жағым, оң жағым, сол жағым, алдым, артым деген нәрсе бар. Сен енді Алла Тағала қатысты алты жағы деген сөзді қолданған, сен қайдан алдың Алла Тағала қатысты алты жақ деген сөзді? Немесе адам сияқты қабылдап Алла Тағаланы, Алла Тағаланың да бағанағы басы бар, аяғы бар, көзі бар, арқасы бар, оң қолы бар, сол қолы бар деп жатсың ба? Неге негізделіп сен Аллаға қатысты алты тарап деген сөзді қолданып жатсың? Қайдан алдың ол сөзді? Кім айтты саған Алла Тағала жаратылыс секілді, адам секілді деп? Бұларда осындай проблема бар. Осындай проблема бар. Сол үшін де олар Алла Субханаһу Тағаланы жаратылысқа ұқсатады. Өйткені адамның фитратына жақын дейді. Негізінде ол адамның фитратына емес, адамның қиялына қатысты мәселе. Олар Алла Субханаһу Тағаланы сол қиялы қабылдайтын етіп Алла Субханаһу Тағалаға иман келтіргісі келеді. Неге? Өйткені ол кезде ол өзінің қиялын да тыныштандырады. Алла Тағала мынандай дейді. А бірақ жоқ, Алла Тағала оның бәрінен пәк десе, қиялы қиналатын жерде қалай ол мүмкін емес қой ол деп. Не үшін мүмкін емес? Сен көріп жүрген нәрселермен салыстыратын болса мүмкін емес. Бірақ кім айтты Алла Субханаһу Тағала сен көріп жүрген нәрселер секілді деп? Кім айтты? Оған салыстыратын болса, ол нәрселермен салыстыратын болсаң, иә. Бірақ не үшін сен Алла Тағалаға бұл біз көріп жүрген, естіп жүрген нәрселерге қатысты заңдылықты қолданасың? Не үшін қолданасың? Алла Субханаһу Тағала сол нәрселердің жаратушысы емес пе? Алла Тағала өзін ляйса кәмитли шай, еш нәрсеге ұқсамайды деген жоқ па? Еш нәрсеге ұқсамайды деген, яғни әлемге ұқсамайды деген сөз. Әлем дегеніміз жисім және жауһар. Жисім және арат. Алла Тағала жисім емес, арат емес, болды. Демек Аллаға сол жисімге, аратқа қатысты заңдылықтар жүрмейді. Имам Абу Джафар Тахауи Ахлі Сүннаның, соның ішінде Имам Абу Ханифаның, Имам Абу Юсуфтың, Мухаммадтардың ақидасы деген сөздермен бастаған мынау мәтінде соны айтып жатыр. Тааля анил худуди вал ғаят. Алла Тағала шектеулерден пәк дейді. Енді біз осылай Алла Субханаһу Тағала шектеулерден пәк. Өйткені Алла Тағала физикалық дене емес, физикалық денеге қатысты заңдылықтар жүрмейді десең, әлгі біздің бауырларымыз келетті. Сен Алла Тағаланың сипаттарын жоққа шығарып жатсың деді. Сен муаттайласың деді. Муаттайла Алла Тағаланың сипаттарын жоққа шығарушы. Қандай сипаттарын жоққа шығарып жатырмын мен? Сонда олардың айтатын нәрсесі осы бағанағы аршының үстінде болуы, шектеулі болуы. Кейін имам Абу Джафар Тахауи ары қарай сөзін жалғастырып айтқан. Ағза мүшелерден пәк дейді. Ағза мүшелер деген сөз не? Құралдардан пәк дейді. Құрал деген сөз не? Қол, аяқ, жүз дегенді біз сонда қалай түсінуіміз керек? Мысалы Құранда келетін сөздер бар сонда. Қол деп келетін сөз бар, аяқ деп келетін сөз бар. Біздің әлгі бауырларымыз сол сөздердің барлығын тікелей қабылдап алған. Қолды қол дейді, аяқты аяқ дейді, ол түсінікті, мағынасы дейді. Сен тура сол мағынада қабылдамасаң, ол ағза мағынасы, Алла Тағала ол мағынадағы қол сипатынан, аяқ сипатынан, жүз сипатынан пәк десең, сен Алла Тағаланың сипаттарын жоққа шығарып жатсың дейді. А негізінде енді ол сипаттарды қалай түсінуіміз керек және шынымен де бұл сәләфи бауырларымыз, олардың ұстаздары Алла Тағала шектеулі, алты жағынан шектеулі, немесе біреулер тек қана асты жағынан шектеулі, басқа жағынан шектеулі емес деген сөздерді айтады ма, айтпайды ма? Иншалла оны біз келесі дәрісімізде қарастыратын боламыз. Мен енді солардың сөздерін, өздерінің ұстаздарының кітабынан оқып беруге алып келгенмін. Мен қолымда Баян Тәлбисіл Жәхмия, осы сәләфилердің ең үлкен ақидадағы ұстаздарының бірі Ибн Таймияның кітабы. Бірінші томында, екінші томында айтқан сөздері бар. Енді бізде қазір уақыт таяп қалды. Сөздер кішкене ұзақтау және оны түсіндіру, сөздерді түсіндіруді қажет етеді. Сол үшін де олардың сөздерін, одан кейін осы мәселелерді біздің имамдарымыз не деді, олардың сөздері қандай, бағана Құрандағы қол, аяқ, жүз деп келген немесе аршаға қатысты аяттарды қалай түсінуіміз керек, ол мәселелерді иншалла біз келесі дәрісімізде талқылап үйренетін боламыз. Алла Субханаһу Тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал қылуымызды және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллаһумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк. Алла разы болсын баршаңызға.